Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Мен Барысов Айбек, экономикалық ұлтшылдық қозғалысының көшбасшысымын мен. Бүгін бірлік күні, бірлесіп жатырмыз көп мәселелерді бірге шешу үшін. Міне, жігіттер, қош келдіңдер. Қош келдік, Айбек мырза. Мен жүк тасымалдау саласындағы жүргізушілердің ассоциацияның президентімін. Есімім Қанат болады. Осы сіздердің экономикалық ұлтшылдық қозғалысқа келіп қосылып, ары қарай осы жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз деген сенімдімін. Барлық болып жатқан қиындықтар, қазіргі кездегі мынау дизтопливомен болып жатқан, иә, барлық тағы да туындап жатқан мынау өзіміздің ақылы жолдармен, одан да басқа проблемалар көп. Осының барлығында осы жерге сіздермен бірге қоса бірге жүруімізге дайындығымызды білдіріп, бірге екенімізді білдіріп, осы бүгінгі күннің бірлік күніне бірігуге келдік. Дұрыс, біздің бірлікте күш пен қуатымыз. Рахмет. Менің атым Нұрлан болады. Бүгін енді бірлік күні біргесіп жатырмыз. Ал, құтты болсын!